міне біз пирамидаға да жетіп қалдық. Міне пирамидаға осындай жол бар екен. Газонның бәрін таптап өте шығатын, бірақ біз адам қысақ жүректеп осылай жүреміз. Міне біз бейбітшілік және келісім сарайына келдік. Біздің сөзбен айтқанда пирамидаға. Ал міне пирамиданың фоны өте әдемі. Фотоға түсуге болады. Өте әдемі. Міне қастарына осындай шашалар егіп қойыпты. Өте әдемі. Міне шашалар екі жақта. Міне осылай көріністер көрінеді пирамидадан шыққанда. Өте әдемі. Міне дәл жанына келдік. Қараңыздар. Қазақстанның көк туы желбіреп тұр. Өте әдемі. Және міне 5 есік бар екен, бірақ осы есік қана ашық тұр. Міне қазір кассада тұрмыз. Қазір билет алу керек бізге. Билеттің бағасы 1500 теңге. Екі жақта раздевалка бар. Киімдерге осындай жетон береді екен. Міне бейбітшілік және келісім сарайының бірінші этажы, іші қара түстінен әдейі жасалған екен. Міне ішін көріңіздер. Және де осы келісім және бейбітшілік сарайының макеті не көрлеріңізге болады. Жаңа ақшаны төледік, және де киімімізді өткіздік. Қазір 10 минуттан кейін экскурсияны жүргізетін кісі келеді, соны тосып жүрміз. Міне біз қазір күту залында отырмыз, және де осы жерде тамақ алып ішуге болады. Қарап тұрғандарыңыздай өте көп орындықтар орналасқан, және де әдемі гүлдер отырғызылған. Ал пока что біз осылай жата тұрмақпыз. Міне осындай суреттер бар екен ішінде. Мәңгілік құндылықтар. Единство между различными религиями, этносами и культурами, также открытости народа и государства всему миру. Официальное открытие дворца состоялось 1 сентября 2006 года, а 12... Уважаемые гости, к вашему вниманию представлен оперный зал «Гордость Творца мира и согласия». Оперный зал является многофункциональным. Здесь можно провести 1302 посадочных мест. Это партер, билетаж, 2 балкона и вип-секция. Бірінші этажы қара түспен боялған екен, себебі біз подземный мирда жүрген себептіктен.
можем мечеть Хазрат-Султан, который находится прямо возле нас, посетить 3D-тур по этому объекту. Можете обратить внимание на главный экран. Вот заходим. Так, это малый зал. Так. Можно дальше пройти. Вот. Здесь уже находится самый большой зал, главный молитвенный зал. Вот так. Так, нет, это... Храм Святого Серафима Саровского можем посетить, который также находится в нашем городе. Так, заходим. И вот такое место есть на правом берегу Астаны. Вот такое место. Также мы можем посетить не только объекты в Астане, то есть в Казахстане, допустим, мировые объекты, такие как Акшардхам, Индию, можем Тадж-Махал даже посетить, или храм Лотоса, Индия, это также, вот можем посетить храм Лотоса. Так, вот заходим через ворота. Так, вот такое вот место. Вот храм Лотоса сам. Так, можем сюда пройти. Вот так заходим. Не должен себе позволять богатство и роскошь, поэтому они в основном используют скромные тона, то есть черный цвет. Это то, что они яркие, то есть далее это икона Святой Марии, и поэтому они сильнее привержены канонам Библии. Также новый виток христианства уже пришел в время населения Российской империи, и в настоящий момент он занимает второе место по числу верующих. Распространяться об ответственном груди христианства. Далее мы можем заметить, это греческий кувшин, был найден в городе Укран, был изготовлен в 12 веке. Данный кувшин является символом времен манихейства в Казахстане, которое представляло собой совокупность зороастризма и христианства. Данную мысль мы сейчас находимся на последнем этаже. Это база представленных администраций, с которой мы создали на новом конфиденциальном коллективе. Здесь собраны растения, которые были привезены из разных точек мира. 80% из них являются живыми, а 20% из них естественными. Также здесь есть две лестницы, они направлены на ответственные места и были сделаны в городе Миране. Жаңа мен көрсеткен лифт тек қана шет елден келген адамдарға ғана пайдалануға берілетін лифт екен. Қарапайым адамдарға жол жоқ. Также здесь можете увидеть голубей, которых нарисовал Брайан Кларк. И интересно является то, что эти голубей видно только изнутри здания, то есть снаружи. Также отсюда открывается вид на столицу Казахстана. И стоит отметить, что сама пирамида является частью главного архитектуры. Можете заметить две золотые башни. Это бизнес-центр Алтын-Орда. Также справа и с левой стороны огород министерств. Протяженность данного здания составляет 1,5 километра. Также далее с левой стороны можете заметить Абу-Даби Плазу, то есть это комплекс из 7 зданий.
Ал осымен музей жабылғалы жатыр. Өте әдемі екен. Келесі жолы тағы да келіп көруге болады. Барлығы өте керемет жасалған. Естіген жоқсың, айтты ғой, лифт былай прямо түспейді ғой. Былай жүреді. Ал осымен экскурсиямыз бітті. Сау болыңыздар. Барлығына рахмет. Лайк басыңыздар. Осы бейбітшілік және келісім сарайынан шыққанда осындай түр ашылады. Осы пирамиданың алдында осындай су бұрқақтар бар екен. Жазғы кездерде жұмыс істеуі керек. Міне қараңыздар, бірталай су бұрқақтар бар. Және де міне музей тұр, және де университет, монумент өте әдемі. Осындай әдемі атын білмеймін, сол үшін де талдар деп айтайын. Осымен видеомыз аяқталды. Рахмет.